Armağayın arna eferinde qortundu jañalıqtar. Sizlermen birge studiyada Berdimurat Baymuqan. Aldımen kezek aңдатпада. Sapası jaqsı, tüsümü joğarı. Online formatta ötken Respublikalıq Dala Künü jıyınında bidaydıñ jaña türleri jaylı aytıldı. Özün emşimin dep tanıstırıp, iki birdey altın jüzükti qaltağa basqan. Mağjan Jumabayev avdanında alayaqtıq iske küdükti 67 jastağı äyel ustaldı. Sayın dalada ән салат, жылқы бағат, мотоцикл жүргізет. Солтүстік Қазақстандық ару қыз Асыл Ахметова әлеуметтік желінің жұлдызын айналды. Құрғақшылық пен зиянкестерге қарамастан жоғары түсім беретін өнім. Қазақстанның солтүстік өңірлерінде бидайдың айна мен дәурен сорттары сынақтан өтуде. Алтын дәннің артықшылықтары бүгін отандық диқандарға жақынырақ таныстырылды. Онлайн форматта өткен республикалық дала күнінде жаңашылдықпен қатар сапалы астық жинау үшін егістікті қай уақытта жүргізу қажеттігі де айтылды. Аграрийлер мен ғалымдардың жиыны жайлы әріптесім Эльмира Сәдібақасова баяндасын. Жылдан жылға климаттың өзгеруі байқалады. Бұрын жаңбыр молынан жауатын өңірлердің өзі қазір жазғы құрғақшылықтан қиындық көруде. Жылдық жауын-шашын мөлшерінің басым бөлігі күз бен қыста түседі. Мамыр мен тамыз аралығындағы қолайсыз ауа райы астықтың шығуына теріс әсер ететіні сөзсіз. Сондықтан ғалымдардың ұсыныстарын қатаң сақтауға жет. Өнімділігі жоғары астық алудың технологиясы мен егін егу және орақ науқанының қолайлы мерзімдері жайлы өңір диқандарын ауыл шаруашылық тәжірибе станциясы ақпараттандырып отырады. Оптимальные сроки посева это тұқымды көрсетілген мерзімде сіңіру маңызды. Егер аграрийлер егін егу науқанын ұсынылған уақытта жүргізбесе, гектарынан 2-6 центнер өнім алуы мүмкін. 20 жыл көлемінде жүргізілген зерттеу нәтижелеріне сәйкес бидайды мамырдың 15-і мен 25-і аралығында себу керек. Бұл ретте дәнді дақыл түрінің қандай мақсатта қолданылатынын да ескеру қажет. Келесі жылға тұқым ретінде сақталынатын астықты көктемгі дала жұмыстарының алғашқы күндерінде егу керек. Сонда бірінші, екінші кластағы дән маңызы 28-29% құрайтын алтын дәнді жинауға болады. Мамырдың 3-ші 10 күндігінің соңында егілген егіннің сапасы 3-ші сұрыпқа дейін төмендейді. Ал маусымда сіңірілген тұқымға мүлдем үміт артпаған жөн. Мұндай алқаптан күзде әрі кетсе 4-ші тіпті 5-ші кластағы бидай жинау ықтималдылығы жоғары. Сондай-ақ кеш шыққан өсімдіктер аурушаң болып келеді. Қазір отандық ғалымдар зиянкестер мен құрғақшылыққа төтеп бере алатын дақылдарды шығаруда. Мәселен, Қарабалық ауыл шаруашылық тәжірибе станциясы будандастыру арқылы айна сортын алыпты. Тұқым 2018-де солтүстік Қазақстан, Ақмола мен Қостанай облыстары бойынша мемлекеттік реестрге енгізілген. Основное достоинство данного сорта это полная устойчивость. Айна сортының басты артықшылығы таттануға шыдас береді. Алқаптарды фунгицитпен өңдеудің қажеттілігі жоқ. Сәйкесінше біраз қаржы үнемделіп, астықтың өзіндік құны төмен болады. Бидайдың дән маңызы 26% құрайды. Көрсеткіш жауын-шашын мөлшері көп түссе де өзгермейді. Сорт үнемі ірі дән береді. Тұқымның шығымдылығы 80-85%-ға дейін жетеді. Айнаның өнімділігін диқандар да мойындауда. Биыл тұқымға деген сұраныс жоғары екен. Мұны ескерген ауыл шаруашылық тәжірибе станциясының мамандары астықты 3400-ге жуық гектар алқапқа еккен. Кемінде 2000 тонна дәнді сатылымға шығармақ. Аламын деушілерге өтініштерді бүгіннен жіберуге болады. Аграрийлерді жаздық тритикалиді қызықтыруда, бірақ жасалу процесіне қатысқан студенттің құрметіне аталған дәурен сорты әзірге саудаланбайды. Ол әлі сынақтан өтуде. Данный сорт дәурен создан учеными казахского Бұл Сәкен Сейфуллин атындағы агротехникалық университеттің ғалымдарымен шығарылған сорт. Дақылда арпа және сұлымен салыстыратын болсақ, тритикалияның құрамындағы қант пен протеиннің мөлшері көбірек, өнімділігі жоғары. Тәжірибе станциясының алқаптарынан әр түрлі жылдары 32-ден 47 центнерге деген жинадық. Биылдан бастап дақылға бөлінген жерді ұлғайтамыз. 2025 жылы 3000 гектарға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз. Жаздық тритикалияны ғалымдар 12 жыл бойы шығарыпты. Ол бидай мен қара бидайдың гибриді. Соңғысынан дақыл зиянкестерге төтеп беру қасиетін алған. Қолайсыз орта факторларына қарамастан астық жақсы шығады. Яғни дәуренмен де химиялық препараттарға шығындалудың қажеті жоқ. Бүгінде ғалымдар сорттық агротехниканы зерттеуде. Яғни жаздық тритикалия өңірдің қай жерінде жақсырақ өсетін анықтамақшы. Ал келесі жылы тұқым сатылымға шығарылады. Эльмира Сыдуақасова, муниципалдық телеарна. Қыстың қамын жаз ойла. Өңірімізде алдағы қауырт маусымға шөп әзірленіп жатыр. Алдын ала жарияланған жоспарға сәйкес, биыл 850 мың тонна мал азығын дайындау қажет.
Бүгінгі күнге дейін істің 68% тындырылыпты. Облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының өкілдері аталған көлем қыстан қысылмай шығуға жетеді дейді. Üstümüzdeki жылы облыста мал саны едәуір өскен. Төрт түлікке жемшіп, молынан керегі сөзсіз. Сондықтан қазіргі таңда өңірімізде қысқа азық дайындалып жатыр. Биылғы жоспар бойынша жерлестеріміз 390 мың ірі қараға, 400 мыңнан астам қой мен ешкіге және 134 мың қамбар ат өліне жемшіп әзірлеуі тиіс. Ожидаемая численность поголовья животных, входящих в зимовку. Облыстағы төрт түлікті азықпен қамтамасыз ету үшін биыл 850 мың тонна шөп, 790 мың тоннадан астам сабан мен 765 мың тонна жем дайындау қажет. Сондай-ақ 193 мың тонна пішендеме мен 194 мың тонна сүрлеу әзірленбек. Істің орындалу барысын баян етейік. Бүгінгі күнге дейін жоспарланған шөптің 68% шабылыпты. Пішендеме 40%-ға дайындалған. Ал сүрлеу әзірлеу жұмыстары тамыз айының ортасында басталмақ. Жалпы ағымдағы жылы мал азығын қамтамасыз ету үшін 135 мың гектар жерге дақылдар егілген екен. Оның ішінде 107 мың гектар бәлшілікті шөптер, бір жылдық шөптер, 11 мың гектар көп жылдық шөптер, 17 мың гектар астам жүгері. Ауылдағы ағайынға қолайлы жағдай жасау үшін елді мекендерде ауыл шаруашылығы жәрменкелері де өтуде. Мысалы, бүгінге дейін 29 жәрменке ұйымдастырылыпты. Оған 250 агроқұрылым қатысқан. Заготавливаемая сено в районе области составляет 15 тысяч тенге за тонну. Жәрменкеде шөптің бір тоннасы 15 мың теңгеден саудаланды. Кебек 20-45 мың теңгеден, ал жем 40-50 мың теңгеден сатылды. Алдағы уақытта да жәрменкелер өткізіледі. Мал азығы тапшы деп алаңдамаған жөн. Жиналған жемшөптің қоры қыстан қысылмай шығуға жетеді дейді ауыл шаруашылығы мамандары. Алдияр Айтбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Тағы бір адам су құрбаны болды. Петропавлда небәрі 12 жастағы бала ажал құшты. Жазатайым оқиға кеше күндізгі төрттер шамасында Есіл өзенінде орын алды. Жеткіншек ата-анасының қарауынсыз достарымен 20-шы ықшамауданға барған. Мұнда шомылуға рұқсат етілмеген жерде суға түскен. Құтқарушылардың айтуынша ер бала жүзу білмеген. Сөйте тұра Есілдің арғы бетіне өтпекші болған. Өкінішке қарай табиғат аясындағы демалыс қайғылы аяқталды. Мамандар 2009 жылы туған жерлесіміздің денесін 30 метр жерден тапқан. Казахстанская область утонула 19 человек, из них 5 детей. Жыл басынан бері облыс аумағында 19 адам суға батып кетті. Оның бесеуі бала. Осы ретте солтүстік қазақстандықтарды өзен көлдерде барынша абай болуға шақырамыз. Рұқсат етілген жерлерде ғана шомылып, тиісті ережелерді ұмытпаған абзал. Тағы кешқұрым уақытта және масаң күйде суға түспеген жөн. Кішкентай балғындарды да бақылаусыз қалдырмау қажет. Мағжан Жұмабаев ауданында алаяқтық іске күдікті 67 жастағы әйел ұсталды. Оған адамды алдау арқылы жалпы құны 600 мың теңге болатын 2 алтын жүзікті қалтаға басты деген айып тағылып отыр. Жақында полиция қызметкерлеріне 70-ті жеркелеген жерлесіміз жүгініпті. Ол әлдебір әйелдің айтқанына иланып, сан соғып қалғанын мәлімдеген. Бұл оқиға Булаевтағы базарда болған екен. Жәбірленушінің бутигіне күн сайын аластау және сырқаттан арылту қызметін ұсынған 2 жастағы нәзік жанды келіп тұрған. Бастапқыда қала тұрғыны емшінің сөздеріне сенбепті, бірақ қайта-қайта бас сұғып, өзінің мүмкіндіктерін мақтан айтқасын келісін берген. Аластау кезінде айлакер аурудың бәрін кетіру үшін ең құнды затпен ақша өртеу қажеттігін айтқан. Осы сәтте жәбірленуші 2-1 алтын жүзігін шешіп беріп, қолына 20 теңге ұстатқан. Артынша әлгі емші хабарсыз кеткен, көп кешікпей күдікті ұсталды. Ол Булаев қаласындағы танысына келген Ақмола облысының тұрғыны болып шықты. Сақиналар тәркіленді. Аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары басталды. Өңірде мал ұрлығы тыйылар емес. Жыл басынан бері облысымызда біреудің төрт түлігін қолдығылу бойынша 18 факті тіркелген. Бүгінгі күнге дейін орын алған заңбұзушылықтардың 91% ашылыпты. Барымташыларға нендей жаза қарастырылған? Құқық қорғаушылар тұрғындарға қандай кеңес береді? Әріптесім әзірлеген сюжетке назар аударайық. Мал ұрлығы жаз бен күз мезгілінде өрши түседі. Себебі бұл уақытта жайлауға жайылған төрт түлік күй жинайды. Мұны барымташылар оңай олжа қылғысы келеді. Полицейлер ұрылармен күресіп жатыр. Мамандар былтыр тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізген. Біраз заң бұзушыны қолға түсірген. Өткен жылы облыста 25 мал ұрлығы тіркелді, ал биыл 18 факті орын алды. Заң бұзушылықтардың басым бөлігі еркін жайылымда болды. Ұрлық жасағандар 7-ден 12 жылға немесе 5-тен 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бұл ретте тұрғындар малдарын қараусыз қалдырмас екен дейміз.
Полицейлер барынташылардан қорғану үшін тұрғындарды шашпаларын мықтап бекітуге және жылқыларды қашықтықтан бақылауға мүмкіндік беретін GPS трекерлер орнатуға шақырады. Еркін жайылымда жүрген төрт түлікке қауіп тек баукеспелерден төнбейді. Тұяқтылар трасса бойына шығып кетіп, көлік құралдарына соғылуы мүмкін. Мұндай жайттар жер-жерде тіркеліп жатыр. Оқыс оқиғаларды болдырмау үшін табынды қараусыз жібермеу қажет. Егер бақташы немесе мал иесі мұны ескермесе, жауапқа тартылады. Мысалы, биыл мал бағу қағидаларын бұзған үшін 1350-ден астам адамға әкімшілік хаттама толтырылған. Мал бағу қағидаларын бұзған 432 адамға ескерту жасалды. Ал қалғандары 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалады. Әрі тұрғындардың 3600 жылқысы мен ірі қарасы арнайы орынға қамалды. Өңірімізде мұнда 230 нысан бар. Оларға еркін жайылымда бақылаусыз жүрген малдар қамалады. Алдияр Айтбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Ән салады, мотоцикл жүргізеді. Ат құлағында ойнап, үй мен даланың шаруасын қатар алып жүреді. Солтүстік Қазақстанда қарау ойда жоқта әлеуметтік желінің жұлдызына айналды. Ауыл өмірін көпшілікке ұсынған Асыл Ахметованың Инстаграм мен ТикТогында қазір 144 мыңнан астам оқырман бар. Сегіз қырлы, бір сырлы жылқышы қыз жайлы толығырақ келесі бейне материалда баяндаймыз. Ойлап тұрсам бұл дүние ай, шолақ екен ай. Арқасында білектей өрген бұрым, шолпысы сылдырғағып жүрсі ақырын. Кәмшат бөрік, ақтамақ, қарағасты, сұлу қыздың көріппен мұндай түрін. Деп жырлаған Ұлабайдың бұл өлең жолдары дәл осы қарындасымызға арнап жазылғандай. Ақылына көркі сай ару жақында әлеуметтік желі қолданушыларының арасында жылқышы қыз деп танылды. Асыл Ахметова солтүстік Қазақстан облысындағы Озерное ауылында тұрады. Ол TikTok және Instagram-да туған жерінің қайнаған тіршілігін көрсетеді. Қазақы салт-дәстүрді дәріптейді. Шықтым еден фромды үктеп, жоқ қалай брат, ептеп, етшеп. Бүгінгі цель қораға шығу, арасында 3-4 бие сау. Көздері бан, прямой осанка. Что там происходит? Привет, как ты? Я, ерте тұрып қора тазалау, бие сауып, шай қайнату. Он саусағынан өнер тамған ару үй шаруасын ұршықша ерет. Қазіргі заманда мұндай қыздар өте сирек кездесетін рас. Асылдың тағы бір сүйіктісі бар. Ол ат үстіне қарғып мініп, желімен жарыса шапқан ұнатады. Әлеуметтік желіде жылқышы қыз деп танылғаны дәл осы себептен. Асыл қазіргі күні өз ауылындағы мектепте мұғалім болып қызмет етеді. Ал бос уақытында әкесіне жылқы бағуға көмектеседі. Жақында сүйіктісін видеоға түсіріп, TikTok пен Instagram-ға жүктей бастапты. Осылайша көрерменнің назарын аудартқан. Осы орайда біз жерлесімізге хабарласып, оның өмірі жайлы білдік. Оқырмандарын қызықтыратын сұрақтарды жолдап, жауап алдық. Кішкентай кезінен бері жылқы малын өте қатты жақсы көремін, өйткені әкем 5 жасынан бері өзімен бірге ертіп жүретін. Әкеме ауылдың жылқысын 12 жасынан бері бағысып көмектесіп келем. Одан кейін қалаға жұмысқа кеткеннің өзінде менің жүрегім ауыл деп соғатын. Былтыр ауыл мектебінен жұмысқа ұсыныс түсіп, ата-анамның қасында болуға жақсы мүмкіндік болды. Жұмыстан кейін бос уақытым болғандықтан осы жылдың қаңтар айынан бастап ауылдық өмірді, жалпы жылқы баққанымды TikTok, Instagram желісіне сала бастадым. Жақсы пікірлер қалдырып, оқырмандарым көбейе бастағаннан кейін бұл ісімді әлі де жалғастырып келемін. Ақылына көркі сай жан болашақта бұл хоббиін жалғастыра бермекші. Ол жеті қазынамыздың бірі саналатын жылқы малын әлеуметтік желі арқылы жастарға насихаттамақшы. Бұл менің қазіргі мініп жүрген атым, есімі Джунгли, бірге жылқы бағамыз, жақын досым деп те айтуға болады, өйткені далада жалғыз өзім жүрген кезде әңгіме айтам, ішімдегі сырымды ақтарам. Жылқы малы қазақ халқы сияқты мінезі, еркіндікті жақсы көреді және де барлығын сезеді. Барынша махаббатпен қарасаңыз, жылқы малы да сізге жақын болады. Өзім көңіл күйім болмаған кезде сипап сөйлескеннен кейін бір жеңілдеп қаламын. Сіздерге де осыны кеңес беремін. Асыл Ахметова болашақта жеке шаруашылық ашқысы келеді. Мақсаты ауылын көркейту. Айта кетейік, жаңа Инста жұлдыздың парақшасына тіркелген жандардың саны күннен күнге артып жатыр. Қазір оның Инстаграм мен ТикТогында жалпы саны 144 мыңнан астам оқырман бар. Бердімұрат Баймұқан, муниципалдық телеарна.
Қазіргі күні солтүстік қазақстандықтар ең көп пайдаланатын мемлекеттік қызметтің түрі дәрігердің қабылдауына жазылып екен. Осы орайда денсаулық сақтау саласының мамандары тұрғындарды қабылдаудың жаңа жоспарын құрастырыпты. Айтуларынша, жерлестеріміз дәрігердің кеңесін диагностика, емдеу, оңалту шараларын үйден шықпай-ақ ала алады. Жыл басынан бері жергілікті медициналық мекемелер халыққа 1,5 миллионнан астам қызмет көрсеткен. Оның басым бөлігі электронды түрде іске асырылыпты. Дәрігерлер тұрғындарға digital.kz сайтына кіріп, онлайн қабылдауға жазылуға және оны қалай дұрыс жүзеге асыру жайлы ақпарат алуға болатынын еске салады. Сонымен қатар пациенттер ақ халаттылардың қабылдауына үйден шықпай кол орталығының 14-14 нөміріне хабарласып жазыла алады. Заманауи технологиялар мен түрлі байланыс арналарының арқасында медициналық ұйымдар пациенттерге қашықтықтан қызмет көрсету мүмкіндігіне ие болды. Алдағы уақытта қашықтықтан көрсетілетін қызметтердің тізімі одан әрі кеңейтілетін болады. Қашықтықтан медициналық қызметтер, диагностика, емдеу, медициналық оңалту және аурулар мен жарақаттардың алдын алу сандық технологиялар арқылы зерттеулер мен бағалау жүргізу үшін ұсынылады. 4 миллионнан аса қазақстандық коронавирусқа қарсы вакцинаның екі компонентінде алған. Ал өңірде толық иммундау шарасынан 161 мың адам өткен. Дегенмен екпе алудан үзілді-кесілді бас тартып жатқандар да аз емес. Кейбірі өз әрекеттерін діни көзқарастарымен түсіндіруде. Алайда теологтар вакциналау Құранда көрсетілген міндеттердің бірі екендігін алға тартады. Құран Кәрімде Бақара сүресінің 195-ші аятында өздеріңді өз қолдарыңмен қауіп-қатерге салмаңдар деген әдейілеп Алла Субханалла Тағаланың бұйрығы бар. Яғни бұл бұйрық бізге Құранда жазылғаннан кейін міндетті болып есептеледі. Ал енді пайғамбарымыз екі дүние сардары Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның айтуынша емделіңдер расында Алла Тағала әрбір дертті шипасымен қоса жаратты деген. Яғни қоса жаратты деп айтылған сөз мынау жаңағы екпе. Токиода қазақстандық боксшыларға алтын бұйырмады. Жаһандық жарыста еліміздің намысын күрзі жұдырықты 9 спортшы қорғаған болатын. Өкінішке қарай бұл жолғы олимпиададан ұлттық құрама өкілдері екі қола медальмен қайтпақ. Тамыздың 4-ті күні ел құрамасының капитаны Қамшыбек Қоңқабаев жартылай финалда американдықпен жұдырықтасты. Ричард Торрес 3-ші раундта отандасымыздың мұрнын сындырып, техникалық нокаутпен жеңіске жетті. Осылайша Қамшыбек қола жүлдені місе тұтты. Боксшылар арасындағы соңғы үмітіміз Сәкен Бибосонов еді. 52 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен қазақстандық жартылай финалда Ұлыбританиялықпен қолғап түйістірді. Жерлесіміз кездесуде қарқынды шабуылдап өзінің басымдығын танытты. Бірақ төрешілер 2-3 есебімен жеңісті қарсыласқа берді. Айта кеткен жөн, Токио боксшыларымызға алтын бұйырмаған алғашқы олимпиада. Енді бұнымен тоқтап қалмаймыз. Бапкерімізден жақсылап жоспар қойып, алдағы жаттығуларымызды жасап, кеткен қателіктермен жұмыс жасап, алдағы жарыстарда енді бұндай қателік жасамауға бар күшімізді салып, елімізді алдағы жарыстарда тек қана алтынмен қуантуға сондай мақсат бұйыртса алда. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Шаралым соңында сіздерді маска тағуға шақырамыз. Індетпен бірге күресейік.